Қорқыныш Райлидің санасынан тікелей байланыста. Қане, қошемет! Мұң да бізге қосылды. Бұл ашу. Берші маған! Біз тіс сауыт киюді тағы ұмыттық. Қорқыныш. Жоқ, жоқ, ол біздікі емес. Жиіркеніш. Тобымызда болғаның қандай жақсы. Кішкене қызымыз тез есейіп жатыр. Оу. Кешіріңіз. Демек, біз бәрін дұрыс істеп келеміз. Сәлем! Мен Реймін. Заттарымды қайда қояйын? Жаңа эмоция. О, кешіріңдер, біз жағымды алғашқы әсер қалдырғымыз келіп еді. Әй, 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 біз дегенің кім? Мен қызғанышпын. О, шашың әдемі екен. Ой, жақындама. Мынау енжарлық. Ен немене? А, мұны жабырқау дер едім. Атың кім, алпамса? Бұл ұят қой. Бас штабқа қош келдің, ұят. О, жұдырық тиіс. Жоқ, о, сәл жоғары. О. Алақаның терлеп кетіпті, достым. Тыңдаңдар, жұмыс бастан аса. Мен болашаққа жоспар құрам. Бізбен отырасың ба? Мына қыздарың нағыз от екен. Бірақ толқып тұрғанымызды білдірмеуіміз керек. Қазір қатырам. А, Қуаныш, жай сұрағаным ғой. А, бәлкім мен. Рахмет, қазір емес. Ой, ой, өміріміздің соңына дейін масқара бола қоймаспыз. Осы жазда. Білем, өзгеріс қорқынышты. Іске кірісейік. Бізге жаңа достар керек. Әйтпесе сыныпта жалғыз қаламыз. Керек болса, жаңа дос табамыз. Райлидің өміріне сендерден әлдеқайда шебер эмоциялар керек. Бізді бұлай қамап тастай алмайсың. Біз іште қалған эмоциямыз. Жаңа Райли операциясын бастайық. Әлі жиналмағансың ба? Мен сорлымын. Міне, болашақ 10 жыл бойы көреріміз осы. Жүріңдер, біз Райлиге керекпіз. Мен сендерді адастырып көрдім бе? Талай рет. Бұл не тағы? Бұл жай келеке. Келеке? Жігіттер, сендерді кездестіріп жолымыз болды. Жігіттер, сендерді кездестіріп жолымыз болды. Ой, бұл мыналарың өзінше ғой. Айбай, мыналарың өзінше ғой. Ой жұмбақ 2 кинотеатрларда.